Калифорнияда жауған толассы жауынан сел жүріп жолдар жабылып қалды. Дәл осындай жағдай Лос-Анджелестің солтүстігінде де болды. Мұнда мыңдаған көлік лай үстімен жүре алмай көше бойында тізіліп тұр. Ал екінші дәрежелі жолдарда жүру мүлдем мүмкін емес. Тіпті кейбір үйлер лай ортасында қалып, тұрғындар сыртқа шыға алмай жатыр. Қазір аймаққа құтқарушылар барып батпаққа батып қалғандарды алып шығып жатыр.